Алматы облысында денсаулық мемлекеттік бағдарламасы жүзеге аса бастағалы бері саланы қаржыландыру көлемі біршама артты. Өткен жылы 80 миллиард теңге бақталса, биыл бұл көрсеткіш 16,7%-ға өсіп 84 миллиард теңгеге жуықтады. Тиісінше көрсетілетін медициналық қызмет түрлерінің сапасы жақсарып, аурулар бойынша көрсеткіштердің айтарлықтай төмендеп келе жатқанын байқалады дейді мамандар. Көксу аудандық емханасы 2015 жылы пайдалануға берілді. Ол күніне 250 адамға медициналық қызмет түрлерін көрсете алады. Соңғы үлгідегі заманауи қондырғылар, құрал жабдықтармен жарақтандырылған. Тұрғындар ауылдан осындай медицина мекемесінің бой көтеріп, халық игілігіне берілгеніне қуанулы. Біздің емханада бәрі жақсы, адамдарға жақсы қызмет көрсетеді. Ал енді жаңағы медицина саласына келсек, қол жетімді бәрі. Елбасымызға ризамыз, осындай бізге қызмет көрсетіп, денсаулығымызды сүзеп, алашағамыздың келешегіне көмектесіп жатқан. Келген адамдардың жаңағы ыңғайына қарай, лифті де бар, әлгі мүгедек арбамен жүретін жолдары да бар. Бәрі сол халыққа ыңғайлап жасалынған міндетті сақтандыру жүріп жатыр ғой қазір. Сол енді дұрыс деп ойлаймын енді өз ойым. Аудандық құрт ауруына шалдығу салдарынан болатын және аналар арасындағы өлім жітім жоқ. Қалған аурулар бойынша көрсеткіштерді біртіндеп төмендеп келеді. Алматы облысында денсаулық мемлекеттік бағдарламасы бойынша жол картасы жасалып, соған сәйкес бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Осы бағдарлама бойынша негізінде үкімет тарапынан жалпы қаржыландыру көлемі көбейді, арттырды. 16%-ға көбейді. Міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру енгізу мақсатында бізде қазір жалпы информатизациялық системалар жасалып жатыр. 400 миллионнан астам ақша бөлінді. 1603 компьютер биыл алынады. Бүгін осы Көксу ауданына қарасты Теректі ауылында тағы бір фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. 2016-2020 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасындағы ең басым бағыттардың бірі осы медициналық қызмет көрсетудің қол жетімділігін, тұтастығы мен сапасын қамтамасыз ету. Бұл жұмыстарды уақытылы әрі сапалы атқару біздің басты міндетіміз дейді сала басшылары. Тілеуқабыл Мыңжасар, Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.